Достар, барлықтарыңызға сәлем, арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай бисерден сакура ағашын дайындап үйренетін боламыз. Осындай әдемі сувенирді қалай жасау керектігін үйрететін боламын. Мастер-классты соңына дейін көріңіздер. Каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдыруды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастайтын боламыз. Ең бірінші бізге алдымен бисер қажет болады. Міне осындай үш түсін аламыз. Ақ, алқызыл және де күлгін түсті алатын боламыз. Одан кейін бізге қалың проволока керек. Содан кейін жіңішке проволока, мен сары түсінен алдым. Мынандай 4 мм алсаңыз болады. Содан кейін осындай қысқышымызды алатын боламыз, плоскобопсы. Содан кейін бізге қоңыр түсті жіп қажет болады. Ендеше сакураны жасаймыз. Мінекей 3 бисерді араластырып аламыз. Міне осылай алдын ала дайындап алдым. 3 түсінен араластырамыз. Және осы жұқа проволоканы алатын боламыз, 0,4 мм. Осы проволокадан 1 метрге жетен-жетпесін алдым. Және проволоканы екі жағын бірдей қылмаймыз, бір жағы міндетті түрде кішкентай қылдырып кетсеңіз болады. Мінекей енді біз бисерімізді ілетін боламыз. Әртүрлі бисерден бір жиынтыққа 6 бисерді ілсеңіз болады. Келесі осы бір саусақ қалатындай етіп, осы проволоканы астын қалдырасыз. Бұл жаңа біздің сабақтарымыз, яғни веточкелеріміздің қалдырып кетуіміз керек веточкеге. Мінекей осындай алтауын ораймыз. Видеода көрсеткендегідей жасай берсеңіздер болады. Келесі осы веточканың екінші жағына тағы алтауын іліп жалғастыратын боламыз. Барлығын осы 6-6-дан іліп отырамыз. Бірінші оң жаққа, содан кейін сол жаққа. Дәл осы схема бойынша бұрап отырамыз. Достар, мінекей осындай бізде ортасында біреу және қалған екі шетінде 5-5-тен веточкамызды дайындаймыз. Осындай веточкеден бізге бары 19 штук керек болады. Дәл осылай 19 штугын дайындап аласыз. Мен алдын ала дайындап қойдым. Мінекей 19 штук. Бірінші біз енді бұның барлығын бұрап алуымыз керек. Ол үшін ең бірінші басына, ағаштың басына 3 ветканы қосамыз. Яғни 3 ветканы айналдырып қоямыз. Содан кейін 2-2 веткіден айналдырамыз. Қазір мінекей видеода көрсететін боламын. Достар, мінекей ең алдымен бізге 3 осындай веткіні бұрап аламыз. Бұл біздің ағаштың ең бірінші басы болады. Үшеуін осылай бұраймыз, видеода көрсетілгендегідей. Қалғаны 2 веткіден барлығын бұрап дайындап қойымыз керек. Міне осылай бізде бұралып, жасалуы енді өте оңай.
Достар, мінекей біз веткамызды орап алдық. Енді бұл веткалердің барлығын біріктіруіміз үшін бізге проволока керек. Осындай проволоканы бір саусақтың шамасы бір саусақтай болатындай етіп, мінекей осындай қылдырып, бір саусақтай болып қалады. Осындай екіге бөлеміз. Осындай проволокаларды дайындап алсаңыз болады алдын ала. Осылай, мінекей, және де ағаштың өзіне бұтағына бізге ұзын проволока керек болады. Мен ол ағашты қатты ұзын алған жоқпын, шамамен бір 12 сантиметрдей болып қалады. Ал енді осы бір 3 веткамызды аламыз, және осы проволокамызды алып, осы ветканың қасына қоямыз, жанына бірге бұраймыз, және осында қоңыр жібімізді қасымызға дайындап қойыңыз. Мінекей аламыз да осы проволоканы. Бұл ең бірінші басы болады бізде. Осылай бұрап алыңыз. Бұрап болғаннан соң бізге осы қоңыр жіппен осылай барлығын біріктіріп байлап шығымыз керек. Байлағанда бұның барлығын орап шығамыз, әшейін орап шығамыз. Видеода көрсеткендегідей арасында сымдарыңыз көрініп қалмасын. Осылай бұрап шығыңыз. Және бұл жіп ағытылып кетпейді, уайымдамаңыздар, барлығы өте әдемі тұрады. Келесі екінші екі веткаден алып отырамыз. Дәл осындай бағытта осылай қойып аламыз да, және жанынан аздап түсіп отырып байлап отырамыз. Яғни бұл ағашпен сіз бірдей болып күтпеуіңіз керек. Басы кәдімгі ағаштар сияқты астынан төменге шамалы 1-2-3 сантиметрге түсіп отырасыз. Достар, қараңыздар, мінекей осылай біркелкі арт жағын міндетті түрде қарап қойыңыздар. Проволокаларыңыз көрініп қалмасын, барлығы тегіс жіппен жабылуы тиіс. Дәл осы бағытта енді бұдан шамалы тағы да 1-2 сантиметрге түсіп, тағы да үшінші веткасын жасаймыз. Дәл солай бұрап аламыз, дәл солай ағашқа біріктіреміз, және солай жіппен айналдырып өтеміз. Мен видеоны аздап айналдырып өтейін, әйтпесе ұзақ болып кетер. Біздің үшінші веткамыз дайын. Келесі ветканы дәл осы бағытта жасап отырыңыз.
Достар, біздің веткамыз дайын болды. Енді сувенирдің астыңғы жағын отырғызуымыз керек. Мен осындай моншақтарды алып, сувенирдің астына салып қойдым. Бұл бізде шамалы глинаның расходын азайту үшін. Келесі этап бұл бізде мінекей осындай полимерный глина, яғни өзі қататын полимерный глинаны аламыз. Мінекей осындай. Осыны алып, ағашпен осы ыдысқа бекітетін боламыз. Аздаған глинаны осылай салып алдым. Келесі ағашымызды аламыз, және осындай бір темірді алсаңыз болады. Шұңқырлау кез келген нәрсені алсаңыз болады. Мінекей мен осындай темір тауып алдым. Осының ішіне салып, сувенирге бекітеміз. Мінекей осылай жасасаңыз болады. Қолыңызбен мықты ұстап тұрып, келесі осындай глинамызды алып, тағы да үстінен бекітетін боламыз. Мінекей глинамызды осылай ыдысқа толтыратын боламыз. Ағашымыз уже қатайып тұрып қалды. Барлығын ыдысты осылай глинамен толтырып шығыңыз. Достар, мен глинамды салып болдым. Мінекей менің ағашым соңғы этапқа дайын болып қалды. Егер сіздерде глина болмайтын болса, онда тағы да бір вариант бар. Ол обычный ПВА клейді аласыз, сұйық және де бутылканы, мысалы жасыл түсті бутылканы алып, мысалы тархунның болсын, әйнектерді сындырап, осы ыдыстың ішіне саласыз және ПВА клейді құятын боласыз. Солай қатырып тастасаңыз болады. Достар, мен келесі жасыл түсті бисерді алып, ағаштың астыңғы жағына шөптің эффектісі болатындай етіп безендіретін боламын. Осылай алдын ала дайындап аламыз, еш қиындығы жоқ, және осы глинаға жабыстырып шығамыз. Достар, келесі құрал бұл ультрафиолетовый смола, яғни арнайы ультрафиолетовый лампамен қататын смола. Осыдан алып шамалы ағаштың астыңғы жағына құятын боламыз. Бұның ерекшелігі ағаштың бетіне осылай құйып, және оны қатырып тастайтын болсақ, біздің сувениріміз мүлдем қозғалмайтын болады. Және бұл ағаштың, мысалы, шаңнан сүртіп отырсаңыз болады, астыңғы жағын. Сондай мүмкіндік береді. Сондықтан, егер осы құралыңыз болса, тіпті жақсы болады. Немесе тағы да жаңағыдай ПВА клеймен құйып қойсаңыздар да болады. Өз еркіңізде. Достар, мінекей смоланы құйдым. Енді осындай арнайы құралмен біріктіріп, жан-жағына біркелкі етіп жағып тастайтын боламын. Мінекей осылай. Мінекей барлығын жайғастырып болдық. Енді ультрафиолетовый лампамды алдым да тоққа қосып, мінекей осылай смоланы қатырып тастайтын боламыз. Бұл смоланы осындай лампамен кемінде 5-10 секунд аралығында қатыруға мүмкіндік бар. Сонда сувенир қозғалмайтын, қатқан күйінде осылай қатып қалады.
Достар, мінекей, мен барлығын лампамен қатырып болдым. Міне осындай қатып қалды. Бисеріміз біздің түспейтін болады, шашылмайтын болады. Және осында сувениріңізде қатып керемет болып тұратын болады. Достар, біздің осымен мастер-классымыз аяқталды. Біз сізбен осындай керемет сакура ағашын жасап үйрендік. Каналыма қолдау білдіріп, лайк, коммент қалдырып, пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Алдағы уақытта сіздермен тағы да көптеген мастер-класстар түсіретін боламыз. Көптеген пайдалы контенттер түсіретін боламыз. Каналыма тіркеліп, міндетті түрде қолдау білдіріп қойыңыздар. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар, достар.